Қазақстандық боксшы Геннадий Головкин мен америкалық Вилли Монро арасындағы кездесудің билеттері сатылымға шықты. Билеттер құны 30 доллардан басталып, орынның ыңғайлығына қарай 60, 100, 200 тіпті 300 долларға дейін қымбаттай береді. Айтпақшы, билет сатып алған алғашқы 100 адамға Головкин мен суретке түсу мүмкіндігі беріледі. Индонезияда гандболдан Азия кубогы жалғасуда. Қазақстан құрамасы кеше алаң иелерімен кездесу өткізді. Жерлестеріміз 68-5 есебімен бұл ойында айқын жеңіске жетті. 18 наурыз күні бұрымдыларымыз Гонконг құрамасымен ойнайды. Sportsatu.com атты индонезиялық танымал сайттың тілшілері Азия құрлығындағы ең сұлу спортшы қыздардың тізімін жасады. Қазақстандық волейболшы Сабина Алтынбекова бұл біріншілікте бәрін озып тұр. Сондай-ақ, бұл қатарға Чжао Лина есімді футболдан Қытай құрамасының қақпашысы, мәнерлеп сырғанаушы Мао Асада, бадминтоншы Риски Амелия сияқты бір қатар сылқым спортшылар да енді. Алматы маңында қайғылы оқиға болды. 16 наурыз күні октябренок шыңын бағындырмақшы болған екі альпинист көз жұмды. Қайғылы жағдай туралы ақпарат тек қана 17-сі күні тараған. Әуесқой спортшылардың жансыз денелерін құтқарушылар қалаға жеткізді. Ертең Алматыда спортшылармен қоштасу рәсімі өтеді. Демалыс күндері Қазақ ұлттық университетінің спорт кешенінде діни қызметкерлер арасындағы республикалық спартакиада өтті. Наурыз мейрамы қарсаңында ұйымдастырылған игі шараға Алматы қаласының бірқатар имамдары мен діни бірлестіктің жұмысшылары қатысты. Ислам діні де спорттың кенде емес екендігін, ислам діні де спортты қолдайтындығын жеткізгіміз келеді. Себебі пайғамбарымыздың хадистерінде мықты мұсылман адам әлсіз мұсылман қарағанда Аллаға жақынырақ әрі сүйкімдірек дейді. Яғни ислам діні қоғамның сондай бір қуатты, батыл, айбынды, айбарлы болуын насихаттайды. Сол сияқты Алла тағала қасиетті Құран кәрімде 42 жерде қуат сөзін пайдаланады. Яғни қуатты болуды, жігерлі болуға дініміздің өзін үндейді, насихаттайды. Әуесқой спортшылар қол күрес, дартс, волейбол, гір көтеру, тымақ ату, арқан тартыс сияқты түрлі сайыстарға қатысты. Гіртасын әуеге 71 рет көтеріп, жеңімпаз атанған Ералы бойында табиғи күш көп екенін алға тартты. Мен гір көтеруден ешқандай нем жоқ, өнерім жоқ. Негізі өзім боксмен шұғылданғам, ешқандай ондай не жоқ, гирға қатысым жоқ. Шыны керек, осыдан бір жыл алдын көтергем, 22 наурызда. Содан енді көтеріп тұрмын гирді. Енді ауылда өстік, ауылда қараның жек, қара су іште өстік, сондықтан білесің ғой ауылда шаруа істейсің, Алла тағаланың несі, бейнетімен. Діни қызметкерлер арасындағы спартакиада жыл сайынғы дәстүрге айналмақ. Жарыстың соңынан жеңімпаздар мен жүлдегерлерге арнайы сыйлықтар берілді. Алматыда қағаздан ұшақ жасап, ұшырудан жарыс өтті. Қатысушылардың әрқайсысы өз өнімін төрешілер алқасына көрсетіп, оны ұшыруға тиісті болды. Қағаз ұшақтың алысқа ұшып, биіктікке көтерілуіне қарай қатысушыларға бағасын беріп отырған бақылаушылар әркімнің әдісін көріп шықты. Бұл жарыс мен үшін өте қызық, себебі сайыс ерекше. Әркім қалауынша ұшақ жасап, төрешілерге көрсетеді. Ең алысқа ұшқан қағаз ұшақ иесі жеңімпаз болып есептеледі. Қолдан жасалатын ұшақтарды ермек еткендердің бірінші жарысы 2006 жылы ұйымдастырылыпты. Биыл іріктеу кезеңнен кейін Австрияның Зальцбург қаласында ақтық сын өтеді. Олжас Нұрасқан, Дана Қасенова, спорт жаңалықтары.